Сәлем, бұл тез мультик. Орманда кірпі жүр секеңдеп. Оның аты Латте. Латте гүлге кеп аздап су жинап алуға тырысады, сосын үйіне кетеді ұйықтауға. Орманда су тапшылығы және ормандағы барлық жан-жануарлар суды асқабақтарда сақтайды. Тюм деген ақ тиін асқабақтардағы суға қарап, судың аз қалғанына шағымданады. Сол мезетте Латте оянып, басқа балалардың Тюмға тиісіп жатқанын көреді. Кірпі көмекке атылып, бұзық балаларды қуып жібереді. Алайда олар қайтып кеп, Тюмға күле бастайды. Латте Тюмді жақтап, бұзық балаларды қорқақ қораға тышқақ деп мазақтайды. Тюм Латтеға ашулы. Оны түсінбеген Латте: "Не, мен сені қорғадым ғой" дейді. Олар үйлеріне кетеді. Тюмнің қарындасы шығып: "Ха-ха, таяқ жедің бе тағы да" деп мазақтайды. Содан бір кезде Тюмнің жаңғағы домалап, Латтенің үйіне барып тоқтайды. Сосын Латте шығып, ақ тиінге жаңғағын қайтарып, су ішейін дейді. Тюм оны тартып ап, кірпінің суды басқалар сияқты асқабаққа құюы керек екенін мәлімдеп жүгіре жөнеледі. Асқабаққа жеткенде Тюм суды құйып, өзі асқабаққа құлап, бүлдіріп суды сырап етеді. Екеуі тығылып қалады. Қоян әкім халықты жинайды. Латте мұны ешкімге айтпау керек деп санайды, ал Тюм шындықты айту керек деп жатқанда, жасырынған ағаштары дөңгелеп, оларды бәрі көріп қояды. Содан Тюм бәрін айтып береді. Бәрі мәссаған деп жатыр. Сол мезетте қарға кеп, Бантур патша ұрлап алған сиқырлы су тасты ана отырған таудың басына қойса, мәселелері шешіліп, орманда су молынан болатын хабарлайды. Бәрі бұл далбаса дейді. Тек Латте сеніп, бәріне бірге жүруді ұсынады. Ешкім барғысы келмегендіктен, ол "кетіңдер шары" деп жынданып жалғыз кетуді шешеді. Бәрі ол қайтып оралмайды деп үміттенеді. Тюм кірпімен барғысы келеді, бірақ әкесі оған "жыты" дейді. Жолда Латте құндызды кездестіріп, онымен біраз әңгімелесіп әзілдеседі. Сосын кірпі құндызға "сау бол" деп жолын жалғастырады. Тюмнің қарындасы Латтенің су тасты алуға жалғыз кететініне алаңдайтынын хабарлайды. Тюм Латтенің жағдайы жақсы, ол өз үйінде ұйықтап атқан болуы керек дейді. Түнде кірпі орманда келатыр. Таң атқанда Тюм оянып, Латтенің кетіп қалғанын біледі. Ақтиін кірпіні қуып жетіп, орманға оралайық дейді. Бір кезде алдыларынан сілеусін шығып, екеуі қаша жөнеледі. Екеуі ұсталды дегенде, оларды бағанағы құндыз құтқарып қалады. Құндыз оларға "жолдарың болсын" дейді. Орманда Тюмнің әкесі баласына алаңдауда. Қоян әкім қарға оларды табады деп тыныштандырып қояды. Сол мезетте Тюм Латтені әлі көндіре алмай жүр үйге қайтуға. Екеуі төбелесе бастап, бақаның өңгіріне түседі. Бақаның аты Грета. "Грета, сендер мына жақта не істеп жүрсіңдер" дейді. Екеуі маңызды шаруалармен жүргенін айтады. Бақа "кеш батты, сілеусін түнде белсенді" деп оларды өзінің өңгірінде түнеп, жолдарын келесі күні жалғастыруға көндіреді. Бақа оларға жеміс-жидек беріп, олар ұйықтап қалады. Таңертең Бақа бірге жүруге кеңес беріп, алдыларынан қасқырлар шығатынын айтып, екеуін шығарып салады. Жолда олар қашып баратқан жануарларды көріп, Латте "олар менен қашып баратыр" дейді. Сосын жануарлар қасқырлардан қашқаны белгілі болады. Қасқырлар біздікілерден "бұяқта не істеп жүрсіңдер" деп сұрайды. Латте құрғақшылықты тоқтатудың қамын жасап жүргенін айтқанда, қасқырлар оларды жіберіп ақ жол тілейді. Сосын Латте жидек сұрағанда, Тюм оны бермей алик-малик шарик ойнайды. Кірпі таппайды жидек қайда екенін. Ақтиін алдапты. Ол жидекті кірпіге береді. Кірпі бөліседі. Кейін екеуі Ақтиіннің құйрығын жамылады. Ертесінде олар жолға шығады. Тюм оған "үйге қайтайық" деуін қоймай жатыр. Ақтиін кірпіге "мә, жидектерді ал, мен кетем" дейді. Кірпі оны "отбасыңа апарып бер" деп тіл қатады. Ақырында жидектердің бәрі ыдыстан төгіледі. Сосын кірпі де төмен құлап кетеді, бірақ жұмсақ құлайды, Соник сияқты өзі. Содан Тюм жоғары шығып, Латте екеуі іздеген жерді көреді. Ол құлап, аюлар қамажай билеп жүрген жерге түседі. Бір кезде оны аюлардың бірі мыжып илеп жібереді. Сөйтіп ол аюдың арқасында есін жияды. Бұл аю Бантур патшаның ұлы Амару екен. Ол Тюмға "тығыл, күзетші көріп қоймасын" дейді. Сөйтіп олар сарайға сәтті кіреді. Латте болса жүріп өңгірге кезігеді. Ол ұйықтап түс көріп атқанда, оны бұл менің өңгірім" деп басқа кіріп оятады. Латте "каз 5 минут жата тұрайыншы" деп айтпайды. Латте оны көріп, туысқанын көргенде қуанады. Бірақ бұл кірпілерде қазақтар сияқты туысқан-мусқан жоқ дейді. Латтенің көңілі түсіп кетеді. Аю сарайының ішінде Тюм мен Амару бір-бірімен жақынырақ танысып, Тюм су ішейін дегенде, Амару оларда бұрын су болмай, әкесі сиқырлы су тасты әкелгеннен кейін судан енді проблем жоқ дейді. Тюм Амару Бантур патшаның ұлы екенін біліп таңғалады. Ол аюға әкесі олардан сиқырлы су тасты ұрлап алғанын, содан оларда енді су жоқ екенін айтады.
Амару егер Чум тасты алатын болса, бұл жақта су болмай қалады ғой дегенде, Чум тасты таудың басына қойса, бәрінде су болады деп түсіндіреді. Амару Чумға сеніп, жалғыз өзі орман халқын құтқару үшін келгеніне красавчик дейді. Чум жалғыз келмедім, жан досым Латтемен келдім деп айтады. Латте болса әлгі кірпіден сиқырлы су тастың қайда екенін көрсетуді сұрап, ол кірпі Латтені суға алып келеді. Енді оған жүзіп, аюларды оятып алмай сиқырлы су тасты алу керек. Кірпі суда жүзуде. Чум мен Амару келетқанда Ақтиінді күзет ұстап алады. Латте судан шығып, сиқырлы су тасты көреді. Судан балық секіріп шығып, Латте шошып суға құлайды да, күзет оны ұстап алып, түрмеге қамап қояды. Кірпі мен Ақтиін түрмеде бір-бірімен кездеседі. Бір кезде Амару кеп оларды босатқалы жатқанда, оның өзін күзет ұстап алып, бұлардың бәрін патшаға алып барады. Латте патшаға сиқырлы су тасты алуға келгендерін айтқанда, патша жынданып, күзетке бұларды сарайдан қуып шығуды бұйырады. Аюлар бейі басталып, патша билеп жүріп күзетті ұрып, нәтижесінде біздікілер босап тасқа қарай жүгіреді. Олар сиқырлы су тасты шығарып, сарайдағы су ағысы тоқтап қалды. Бантур ашулы, біздікілер қашты. Олар көпірге келгенде, Бантурды көпір көтере алмай, ол төмен құлап кетті. Оның аңырағаны қасқырларды оятып, олар біздікілердің алдынан шығып тиісейін дейді. Со кезде дәу Бантур кеп, олардың бәрі сиқырлы су тасқа таласады. Бір кезде сілеусінге баған. Біздікілер тоқтаңдар деп, алик-малик ойнауды ұсынады. Чум ойнауды бастап, білдіртпей тасты Латтеге беріп қойған. Ақтиін жануарлардың назарын аударып жатқанда, Латте ақтаудың шыңына жүгіреді. Жануарлар өздерінің алданып лоқ боп қалғандарын түсінген кезде, Латте сиқырлы су тасты таудың басына сәтті орнықтырады. Су молынан ағып, Ақтиін мен кірпіні қарға алып кетеді. Барлық жануарлар шөлдерін басса өтеуір. Чум отбасымен қауышып, олар бауырмашыл Латтені отбасына қабылдайды. Балалар бірге ойнауға кетті.